Керемет жаңалық, достар! Дәл осындай сәт сізге де жұғысты болсын, шын жүректен тілектеспін. Нұреке бауырымыз өзінің туған анасына, Нағима ханымға бүгін үй сыйлап жатқан сәтін сізбен бірге тамашалап отырмыз. Енді қандай эмоциялар, айтыңыздаршы? Эмоция. Зашкаливает дейсіз. Иә. Шикарно ма, шикарно ма? Передаваемый. Непередаваемый болып жатыр ма? Иә, жаным. Супер. Рахмет бәріңе. Енді қараңыздаршы, бұл жерде қандай болып отыр? Мен де әдетте Отбасы банкпен аламын ғой, иә, бірақ бұл жерде біз вторичный алатын едік, енді бұл жерде біз первичный алып тұрмыз, еще с ремонтом, иә, чистовой отделка аласыздар, иә. Чистовой, с келесіз, ремонтом. Ремонтпен жасамайсыз ештеңе. Чисто мебель. Чисто мебель алып келесің, кіре бересіз. Енді қай компанияның үйі алып жатқандарыңыз? Биай Групп. Биай Групптың үйін. Достар, қараңыздар, Биай Групптың үйін. Енді оған қатты көмектескен Биай Групптың менеджері Гүлназ ханым, сізге мың рахмет. Енді өзіңіз бір ауыз бір тілек айтып жіберіңізші, Гүлназ ханым. Иә. Нагима Нурсултан, да? Мы оформили квартиру двухкомнатную, которая будет сдаваться через месяц в чистовой отделке, 63 квадрата, полноценная двухкомнатная квартира. Студия емес пе? Нет, не Нет, студия, 60, полноценная. 63 квадрата. Супер. 63 квадратных метра. Молодец. Поздравляю, енді. Рахмет, Үйде жаным. қуаныш, береке болсын. Аумин. Следующая квартира пусть будет трехкомнатная. Аумин. Это ваш подарок от компании BI Group. Первый. Құтты болсын! Дәл осындай сыйлық сізге де жұғысты болсын ғой, құрметті оқырман. Қуанып, астына «Құтты болсын, құтты болсын» деп жүрсеңіз, сіз осы жолы үйлі боласыз. Кеттік.